Облыста бейл бірінші жарты жылдықта міндетті медициналық сақтандыру қорынан 15,1 миллиард теңге жаратылды. 15 мыңнан астам ақтөбелік хирургиялық ота жасатты. Бақытты бала 2021 вокалдық фестиваль байқауы өз мәресіне жетті. Бас жүлдені 13 жастағы тараздық Айлон Заушева жеңіп алды. Армардақтағайын, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Биылғы жылдың 1-ші 90-ында ақтөбеліктердің азық түлікке жұмсайтын шығындары жан басына шаққанда 90,1 мың теңгені құрады. Ал облыста шілде айында күнбағыс майының бағасы 8%, қой еті 4,6%, қызылша 24,9% қымбаттаған. Елде бір жылдың ішінде күнбағыс майының бағасы 60% өскен. Облыс бойынша орташа бағаны өсу тіркелді. Лимонға 5%, күнбағыс майына 8%, жармаға 2%, етке 1%. Оның ішінде ең үлкен өсім байқалды қой етіне 4,6%, шошқа еті мен құс етіне 2,4%, жылқы етіне 0,8%, сыр етіне 0,1%. Макарон өндіріне бағаны өсу тіркелді 0,7%, сүт өндірге. Жыл басынан бері елде 93,3 мың тонна тазартылмаған күнбағыс майы өндірілген. Былтырғы жылдан 6% көп. Тазартылған күнбағыс майының 76,9 мың тоннасы өндірілді. Өткен жылмен салыстырғанда 37,4% артық деп хабарлайды Тенгри Ньюс. Айта кету керек, облыста шілде айында картоптың бағасы 19,3%, жұмыртқа 6,1%, қияр 10,7%, тәтті бұрыш 6,3% төмендеген. Облыста биыл бірінші жарты жылдықта міндетті медициналық сақтандыру қорынан 15,1 миллиард теңге жаратылған. Мәселен, 24 мыңға жуық ақтөбелік стационарлық көмекке жүгінген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5630 адамға артық. Сондай-ақ, биыл тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілетін диагноздар тізімі 138-ге жеткен. Өткен жылы бұл тізімде тек 45 ауру түрі ғана болған. Өңір халқы 900 мыңнан астам адамды құрайды. Оның 82%, яғни 737,459 ақтөбелік медициналық тұрғыдан сақтандырылған. Олар медициналық қызметтерді тегін ала алады. Қымбат оталар, магнитті резонансты томография, компьютерлік томография секілді диагностикалық және экстракорпоральды ұрықтандыру қызметтері тегін көрсетіледі. Ал стоматологиялық қызметтер 18 жасқа дейінгі балалар мен жүкті әйелдерге тегін. Дәрілік заттардың да тізбегі бізде қазір кезде кеңейді. Егер де 20-шы жылы науқастар тегін дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілетін аурулардың тізімі 45 болатын болса, қазір кезде бұл 138-ге дейін өскен болатын. Облыста биылғы бірінші жарты жылдықта міндетті медициналық сақтандыру қорынан 15,1 миллиард теңге жаратылған. Оның 5,170 миллион теңгесі емхана деңгейінде препараттарға жұмсалды. Ал хирургиялық ота 15 мыңнан астам науқасқа жасалған. Сонымен қатар бізде қазір оңалту медициналық көмегі де қарқыны өсіп келе жатыр. Бізде енді бұл қызметті, сонда медициналық қызметті көрсететін қосымша медициналық мекемелерден басқа санаторлық курорттықта мекемелер қосылып жатыр. Атап айтқанда, Ақтөбе қаласы бойынша қазір кезде осы коронавирус инфекциясын алып шаққан науқастар, олар амбулаторлық түрде, ЮКОМ профилакторияда ем ала алады. Бұл үшін тек қана осы учаскелік дәрігердің жолдамасы қажет. Амбулаторлық емханалық деңгейде 200 миллион теңгеге 226,902 қызметі көрсетілді. Ал стационарларда 24 мың ақтөбелік емделді. Оған шамамен 4 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалып отыр. Тұрғындар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан көрсетілетін медициналық қызмет туралы ақпаратты 14.06 байланыс орталығынан біле алады. Айгер Бесмырза, Тәулік.
Тұрғындар АИТВ инфекциясы мен жергілікті емдеу мекемелеріндегі денсаулық кабинетіне барып қарала алады. 18 жасқа толған әрбір ақтөбелік көмек ала алады. Мамандар ақысыз қызмет көрсетеді. Сондай ақ АИТВ инфекциясы тестінен өткендерге нәтижесі 15 күн ішінде беріледі. Облыста бұйылғы жарты жылдықта АИТВ жұқтырудың 30 жағдайы тіркелді. Оның 22-сі еркек, ал шілде айында 5 науқас анықталған болатын. Дерт 20-29 жас аралығындағы азаматтардың арасында басым. 39,4%-ді құрайды. Елде өңір дерттің тарау көрсеткіші бойынша 14-ші орында. Жарты жылды қорытындысы бойынша бұл өңірлік кәсіпкерлер палатасындағы бизнес өкілдерінің құқын қорғау желісіне 92 өтініш келіп түсіпті. Осы өтініштер бойынша 3 миллиард теңгеден астам сомаға кәсіпкерлердің құқы қорғалған. Арыздардың көбі жер қатынастары саласы мен салық жүйесіне қатысты болған. Палатадан көмек сұрап, өтініш жазған бизнес өкілдерінің кейбірі тендерлік конкурс кезінде сыбайлас жемқорлыққа жол беру сияқты әрекеттердің белең ала бастаған. Айтып шағымданған. Осы сұрақтардың 56%-ы оң шешімін тапты. Ол өткен жылға қарағанда жақсы деп есептейміз. Сонымен қатар кәсіпкерлер палатасынан бөлек жалпына арыз шағымдардан хат алмасудан бөлек ресімде жалпы хат алмасу ресми іс жүргізуден бөлек кәсіпкерлер палатасының жанында кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы кеңесі бар. Ол өзінің актуалды екенін, яғни осы кеңесте қаралған сұрақтардың көбісі шешіліп жатқандығын, өзінің оң шешімін тауып жатқандықтың бір көрінісі. Жарты жылдықта алты кеңес өтті. Алты кеңесте 11 сұрақ қаралды, соның 8-і оң шешімін тапты. 30 қараша 3-ші желтоқсан аралығында Женевада Қазақстан Республикасының төрағалығымен дүниежүзілік сауда ұйымының 12-ші министрлік конференциясы өтеді. Бұл туралы Қазақстан Республикасының сауда және интеграция министрлігінен мәлім болды деп хабарлайды Қазақпарат. Министрлік конференция дүниежүзілік сауда ұйымының жоғары басқарушы органы болып саналады. Оның құзыретіне көпжақты сауда келісімдері аясындағы барлық мәселелер бойынша шешімдер қабылдау, оның ішінде халықаралық сауданы реттейтін жаңа ережелер мен дисциплиналарды келісу және бекіту құқығын кіреді. Конференцияда барлық елдер үшін вакциналар мен медициналық тауарларға қол жетімділікті қамтамасыз ету, ауыл шаруашылығы мәселелері жөніндегі келіссөздер бойынша прогреске қол жеткізу секілді мәселелері қозғалады. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Ресейдің Камчатка өлкесінде бортында 13 турист пен 3 экипаж мүшесі бар Ми-8-тік ұшағы апатқа ұшырады. Бұл туралы ТАСС агенттігі хабарлайды. Оқиға Мәскеу уақытымен бүгін түнгі сағат 1-лерге таман Курильск көлі аумағында болған. Витяз аэрокомпаниясына тиесілі Ми-8-тік ұшағының қанаты көлге соғылғаннан кейін су түбіне кеткен. Алдын ала мәлімет бойынша 8 адам тік ұшақ ішінде қалған. Арнайы жабдықтың болмауы салдарынан сүңгуірлер әзір оларға жете алмай жатыр. Ал құтқарылған 8 адамды оқиға орнына бірінші жеткен орман қорғау инспекторлары жағаға шығарып алды. Құтқарылғандардың екеуі экипаж мүшесі, аман қалған 8 адамның сөзінше олар 9 метр тереңдіктен өз бетімен жүзіп шыққан. Тікұшақ қаңқасы қазір шамамен 135 метр тереңде жатыр, сондықтан қалғандарын тірі күйінде табу мүмкін емес дейді құтқарушылар. Витяз аэроавиакомпаниясы 2009 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Жеке паркінде 20 тікұшақ бар. Камчатканың жолы қиын аумақтарында туристерді жеткізу бойынша жолаушылар тасымалын орындайды. Ауғанстанда Талибан қозғалысы Өзбекстан мен Тәжікстан мен шекаралас аумақты басып алды, бірақ көрші елдерге шабуыл жасамауға уәде берді. Осылай деп Ресейдің қорғаныс министрі Сергей Шойгу бүкіл ресейлік жастардың білім форумында мәлімдеді. Шойгудың сөзінше тәліптер шекараны бұзып, көрші елдерге шабуыл жасайтындай деструктивті іс-әрекет жасамайды. Таяуда ғана тәліптер Құндызаудан бақылауға алған, еске салған Шойгу, Ресей Ауғанстаннан келетін қауіптен қорғану үшін Орталық Азия армиясын модернизациялауға көмектесетінін жеткізді. Өткен аптада тәліптер Ауғанстанның 6 провинциясы басып алғаны хабарланған.
АКШ сенаты кедейлікке қарсы күреш және қоршаған ортаны қорғауға бағытталған 3,5 триллион долларлық бюджет жоспарын бекітті. Осылай деп Рейтерс агенттігі хабарлайды. Бұл құжат Джо Байденнің сайлауалды бағдарламасының ең маңызды тармағы. Бюджет резолюциясы бекітілді. Бюджет комитетінің басшысы Берни Сандерс бұл бастаманы халықтың Америка билігіне деген сенімді қалпына келтіру деп атады. Ал республикашылдар керісінше инфляция өсіп, көлеңкелі экономика саясаты үстемдік құрады деп есептейді. Егер заң жобасы қабылданса, 3,5 триллион доллар алдағы 10 жылда жұмсалады. Бұл жоба бизнес өкілдеріне салықты көбейту арқылы қаржыландырылмақ. Таяуда сенат көлік және темір жолдар мен станцияларды және әуежайларды модернизациялауға 1 триллион доллар жұмсау жөніндегі пакетті бекіткен. Австралия өз азаматтарына шетелге еркін шығуға тыйым салды. Енді тек биліктің арнайы рұқсатымен ғана елден тыс сапарлауға болады. Сонымен қатар австралиялық Мельбурнда қатаң карантин бір аптаға ұзартылды. Мегаполис тұрғындарына себепсіз үйлерінен шықпауға нұсқау берілді. Вашингтон билігі жергілікті деңгейдегі шенеуніктер үшін коронавирусқа қарсы вакциналаудан өтуді міндеттеуде. Шенеуніктер иммундаудан 2021 жылдың 19 қыркүйегіне дейін өтуі керек. Вакцинацияланбаған шенеуніктер аптасына бір рет коронавирусқа тест тапсыруға міндетті. Франция үкіметі вирусқа қарсы вакцинация жаңа карантиннің алдын алуға мүмкіндік берді деп мәлімдеді. Бұл ретте елдегі санитарлық эпидемиялық жағдай шиеленісе түсуде деп атап өтеді үкіметтің ресми өкілі. Бұл тұрғыда ел президенті Эммануэль Макрон қарсы көрсетілімдер жоқ барлық тұрғынды вирусқа қарсы екпе алуға шақырды. 11 тамызда Қазақстанда 7747 адамнан коронавирус анықталды, бір күнде 7512 адам жазылды. Денсаулық сақтау министрлігінің бүгінгі хабарламасында осындай мәлімет көрсетілген. Сәрсенбі күні Алматыда 1510, Нұр-Сұлтанда 1384, Қарағанды облысында 1127, Шымкент қаласында 515, Атырау облысында 460, Ақтөбе облысында 364, Павлодар облысында 297 науқас тіркелген. Қалған облыстарда бұдан төмен көрсеткіш тіркелген. Ведомство мәліметінше 11 тамызда 427 адамға коронавирус пневмониясы диагнозы қойылған. Сол күні 129 адам өлімі тіркелген, 105 адам коронавирустан, 24 адам коронавирус пневмониясынан қайтыс болды деп айтылады. Қазір 113 мың адам індеттен емделіп жатыр, 30 мың науқас стационарда. 1849 адамның жағдайы ауыр, 479 науқастың халі мүшкіл, 215 адам жасанды тыныс аппаратына қосылған. Ақпан айынан бері 4,5 миллион адамға коронавирусқа қарсы вакцинаның екі дозасы салынған. 1,4 миллион адам бірінші дозасын алған. COVID-19-дың таралуына жол бермеу жөніндегі ведомстволық комиссия 2021 жылғы 12 тамыздағы жағдай бойынша Қазақстан өңірлеріндегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасын жариялады деп хабарлайды Тенгриньюз. Қызыл аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары, Ақмола, Ақтөбе, Алматы, Атырау, Батыс Қазақстан, Жамбыл, Қарағанды, Қостанай, Қызылорда, Маңғыстау, Павлодар, Солтүстік Қазақстан және Шығыс Қазақстан облыстары, сары аймақта Түркістан облысы. Ауыл шаруашылығы министрлігінің қызметкерлері қолайсыз табиғи құбылыстардан зардап шеккен тұрғындар мен фермерлерге көмек ретінде өздерінің бір күндік жалақысын Маңғыстау облысы әкімдігінің ұйымдастыруымен құрылған арнайы шотқа жібереді. Осыған орай министрлік барлық меншік нысанындағы еңбек ұжымдарын қиын жағдайға тап болған жерлестерді қолдауға және қолдан келгенше көмек көрсетуге шақырды. Шымкент қалалық мәдениет басқармасы осы бөлімнің бірнеше қызметкері пара беруге әрекет жасады деп күдіккеленгеннен кейін ұсталған туралы ақпаратты жоққа шығаратын мәлімдеме таратты деп хабарлайды Тенгриньюз. Әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған материалдарға сәйкес мәлімдейміз, Шымкент қаласының мәдениет тілдерді дамыту және архивтер басқармасының лауазымды тұлғалары, басшысының орынбасарлары бәрі жұмыс орнында екенін назарларыңызға жеткіземіз. Сонымен қатар еңбек демалысында жүрген 3 маманнан басқа қызметкерлер де түгел жұмыс орнында. Басқармаға құқық қорғау органдары тарапынан ресми хат түскен жоқ делінген ведомствоның инстаграм парақшасында. Айта кетейік, 11 тамызда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Шымкент қаласының мәдениет тілдерді дамыту және архивтер басқармасының лауазымды тұлғаларын 80 миллион теңге көлемінде пара беруге әрекет жасады деп күдіккеленген туралы хабарланған болатын. Арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Бүгін нөмірі 60-шы орта мектепте мектепке жол акциясы өтті. 450 оқушыны сабаққа дайындауға 13,5 миллион теңге жұмсалған. Бүгін жастар Елек өзенінің етегін қоқыстан тазартуға шықты. Экологиялық акция бүгін әлемде аталып өткен халықаралық жастар күніне орайластырылған. Сіздің істеуіңіз мүмкін. Мұны да сіздің істеуіңіз мүмкін. Ол сіздің балаңыз болуы мүмкін. Сақ бол, өрттің шығуына жол берме.
Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зенисат мерамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен, жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта, банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зенисат мерамханасы, кіру есігі ретропарк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250-222-300. Жергілікті жаңалықтар. Кеше талантты балалардың басын бір арнаға тоғыстырған «Бақытты бала 2021» халықаралық фестиваль байқауының қорытынды гала концерті өтті. Кеште әлемдік сахналарда қазақ атын асқақтатып жүрген Димаш Құдайберген мен жас дарындар қонақ болды. Тартысты додада Грекия, Болгария, Әзербайжан, Украина, Ресей, Польша және Қазақстанның әр өңірінен келген барлығы 20 өнерпаз бақ сынаған болатын. Өнер байгесінің бас жүлдесін тараздық Айлун Заушева жеңіп алды. 2018 жылдан бері қазақстандық жас өрендердің жұлдызын жағап, әлемдік сахналарға жол ашқан «Бақытты бала» байқауының бұйылғы бәйгесі өз мәресіне жетті. Кеше 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған өнер додасының гала-концерті өтті. Бірнеше күнге жалғасқан тартыстысында Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония әншісі Марат Әйтімов, Болгар ассоциациясы басқармасының мүшесі Николай Балинов, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Клара Туленбаева, халықаралық байқаулар жеңімпазы Андриана Лариманга Сельвия де Оноре және Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясының әншісі Светлана Айтбаева қазылық етті. Байқауға 200-ден астам өтініш келіп түссе, ақтық сынға 20 бала өткен болатын. Сондықтан балалардың өнерін бағалаушылар таңдау тарасына түскен әр қатысушы жеңімпаз саналатынын айтты. Енді әділқазы ретінде мен бұл байқауда бірінші рет, бұған дейін тек қана ұйымдастырушы қатарында жүретін едім. Биыл өзім бағалап, балаларға бір баға беру мүмкіндігі туып отыр. Енді қатты қиын болды, өте қиын болды, себебі балалардың бәрі жаңағыдай айтқандай қатар, деңгейлес. Бірақ әрине бәйге болғасын жерде ортасынан біреуі шауып шығатын, ол міндет түрде болады. Сондықтан бас жүлде алатын баламызды қазір құттықтаймыз. Енді бізге шын мәнінде кәдімгідей біраз уақыт, жаңағы 3-4 сағаттап кеңес өткізетіндей сондай бір ауқымды үлкен бағалауды басымыздан өткердік. Қорытынды кеште Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Димаш Құдайберген арнайы қонақ болды. Славян базары халықаралық байқауының жеңімпазы Рухия Байдукенова, «Бақытты бала» байқауының 2018 жылғы жеңімпазы Нарғыз Жанұзақова, 2019 жылғы бас жүлде иегері Әйгерім Тілеубек, Junior Eurovision байқауының күміс жүлде иегері Қарақат Башанова өнер көрсетті. Байқаудың бас жүлдесімен 1 миллион теңге ақшалай сыйлық тараздық вокалист Айлун Заушеваға бұйырды. Ән додасы ға жуық мемлекет өкілі тартысты сынға түсіп қана қоймай, талантты достар табуына мүмкіндік сыйлады. Байқаудың оң ықпалда осы дейді қатысушылар. Сезім өте керемет. Көп деген достар таптым және шет елдерден де достар таптым. Ұйымдастыру өте ұнады. Ұйымдастырушыларға сол үшін рахметімді айтамын. Гала-концертте облыс әкімі Оңдасын Оразалин сөз сөйлеп, балаларға жарқын болашақ тіледі. Еске сала кетейік, байқау Димаш Құдайберген мен Димаш Әлеш шығармашылық орталығының жетекшілік етуімен ұйымдастырылып келеді. Биыл ауқымы жыл сайын кеңейіп келе жатқан өнер бәйгесінің жоғары деңгейде өтуіне Ақтөбе облысының әкімдігі Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясы белсенді атсалысты. Ақтөбе өңіріне, халқына, Ақтөбе облыстық әкімшілігіне, мәдениет басқармасына өте үлкен зор ризашылығымды білдіремін. Байқау шын мәнінде өте жоғары деңгейде. Қатысушылар да және ұйымдастырушылар да өте жоғары деңгейлі кәсібилігін көрсеткен байқау болып тұр. Байқауға қатысатын балалардың
кәсібилігі өте мықты, себебі көпшілігі біздің республикамыздағы белгілі арнай мамандандырылған Байсейітов, Жұбанов мектептерінің, Дина Нұрпейісова атындағы мектептің болмаса Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университетін жанынан құрылған арнайы мектептің оқушылары көпшілігі. Яғни олар 5-6 жасынан қадынғы кәсіби тұрғыда музыкамен айналысқан балалар деуге болады. Сондықтан осыдан-ақ байқаудың деңгейінің мықтылығын көруге болады. Айта кетейік, бақытты бала 2021 байқауының бірінші орын иегері Нұрсұлтан қаласының келген жас өнерпаз Адель Кунадилова мен болгариялық Елизавет Сахариева. Ақтаулық Армен Саакян мен ресейлік жастар Милана Панамаренкоға байқаудың екінші орны бұйырды. Ал еліміздің бас қаласынан келген Камила Ғазиз қызы мен Есет Алжан және Әзірбайжаннан келген Искендер Ғасанзаде үшінші орынға жайғасты. Барлық байқау қатысушылары ұйымдастырушылар тарапынан бағалы сыйлықтармен марапатталды. Сондай-ақ танымал студияларда ән жазып, бейнебаян түсіру мүмкіндігіне ие болды. Назырке Өтеген, Алексей Оразов, Тәулік. Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институты базасында инженерлік техникалық мамандыққа оқып жатқан курсанттар әскери тағылымдамадан өтуде. Бұл туралы әскери оқу орнының баспасөз қызметінен хабарланды. Үшінші курс курсанттары қазір институттың әуе айлағында өндірістік практикадан өтіп жатыр. Оған L-39 оқу жаттығу жауынгерлік ұшағы, Ан-26 әскери көлік ұшағы және Ми-8 МТ көп мақсатты тік ұшағы қолданылуда. Практика бір ай уақытқа созылады. Одан кейін болашақ офицерлер негізгі пәндер бойынша сынақтар тапсыратын болады. Бүгін нөмірі 60-шы орта мектепте мектепке жол акциясы өтті. Дәстүрлі қайырымдылық іс шарасы шеңберінде мектептің 450 оқушысына көмек көрсетілді. Балаларға мектеп формасы, спорттық костюмдер, сыртқы киімдер, аяқ киімдер, мектеп рюкзактары және сабақ құралдары табысталды. Ол үшін үкіметтен 13,5 миллион теңге көлемінде қаражат бөлінген. Әр балаға 30 мың теңге жұмсалған. Бұл мектепте 1-11 сынып аралығында көмекке мұқтаж 500-ге жуық бала бар. Оқушылардың тізімі жасалып, барлық қажетті құжаттар жинақталған. Тізімге мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек алып отырған отбасы балалары, табыстары күнкөріс деңгейінен төмен жанұялар, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар енген. Бұл акцияның мақсаты әлеуметтік қорғалмаған және аз қамтылған отбасынан шыққан мектеп оқушыларына, жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға көмек көрсету. Бұл орайда барлығы біздің мектепте 450 оқушы анықталып отыр. Бұл шара мектептің қамқоршылық кеңесінің бақылауымен өтіп жатыр. Балаларға мектеп формасы, спорттық костюмдер, сыртқы киімдер, яғни күртеше беріліп жатыр, аяқ киімдер, мектеп рюкзактары және оқуға қажетті барлық кеңсе заттары жиынтығы беріліп отыр. Көмек алып отырған ата-ананың бірі Венера Бөлекбаева. Үш баланың анасы отбасы кірісінің аздығына байланысты көмекке мұқтаж екендігін айтты. Тұңғышы бұл мектепте 4-ші класс оқитын болса, 2-ші баласы осы жылы 1-ші классқа барады. Балам биыл 4-ші классқа барады. Қазіргі таңдағы мына мектепке жол акциясы бойынша аз қамтылған отбасыларға қолдау көрсету мақсатында жыл сайын дәстүрлі түрде осылай көмек көрсетіліп келеді. Барлық ата-аналар атынан алғысымызды айтамыз. Және де осындай бүгінгі таңдағы қиын-қыстау заманда бізді назардан тыс қалдырмай, өздерінің қолдау көмектерін созып, жыл сайын кеңсе құрал жабдықтарымен, киім-кешектерімен қамтамасыз етіп отырған мектеп басшылығына алғысымыз шексіз. Қайырымдылық акциясы бір апта бойы жүреді. Ол мектептің қамқоршылық кеңесінің бақылауымен өтеді. Ақбота Мұхамбетәлі, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін жастар Елек өзенінің етегін қоқыстан тазартуға шықты. Экологиялық акциясы бүгін әлемде аталып өткен халықаралық жастар күніне орайластырылған. Оны облыстық жастар ресурстық орталығы, Атамекен студенттік жасағы қоғамдық бірлестігі және өңірлік фронт кеңсесі бірлесе ұйымдастырды. Таза қала, таза жағалау деп аталған акцияға 30-ға жуық ерікті топ жұмылдырылған. Дүйсенбіде басталған шара ертеңге дейін жалғасатын болады. Экологиялық акциясы облыс әкімінің орынбасары Бұлбұл Елеусінова, қала және аудандық жастар ресурстық орталығының басшысы, жасыл ел жасағы ерікті топтардың белсенді мүшелері қатысты. Таңғы 10-да басталған тазалау жұмыстарына 30-ға жуық топ жұмылдырылған. Бұл шарада біз ең бірінші
кеше жастар кеңесін өткіздік, жастар кеңесінде жастарымызды марапаттады. Енді бүгінгі екінші күн осы таза жағалау акциясымен бастап отырмыз. Ол жерде бізге жасыл ел және қаламыздың белсенді волонтерлары, 12 ауданнан келген белсенді волонтерлар өздерінің тазалық акциясына үлестерін қосып жатыр. Бұл тазалық акция түске дейін болады. Түстен кейін мына солнечный база отдыхаға барып, біз жастарымызға 12 ауданнан келген волонтерлік топтардың басшысы және де осы қаламыздың волонтерлік топтары бірге волонтердің жеті бағыты бойынша семинар тренингтер болады. Одан кейін белсенді жастарымызды марапаттаймыз. Түске дейін, түстен кейін осы волонтерлердің арасында квест ойындар болады. Бүгінгі шараға атсалысқан еріктілер де жасалған жұмыстарға риза. 12 ауданнан келген белсенділер өңірдің тазалығына асан мән беретіндерін және қаламыздың гүлденуі үшін қолдарынан келгенін жасайтынын айтты. Осы Ақтөбе облысының жастар ресурс орталығын ұйымдастыруымен шараға бүгін келіп тұрмын. Барлық Ақтөбе облысының жастарын жастар күнімен құттықтаймын. Елім үшін деп жанын салып жүрген жастар алда сәттілік тілеймін. Тек қана облыстық жастар ресурстық орталығына көптен көп рахмет. Осындай облысымыздың барлық жастарының басын қосып, ізгі іс-шаралар ұйымдастырып жатқанына тек қана сәттілік тілеймін жұмыстарына. Шара барысында TEDx форматында семинар-тренинг өткізіліп, тимбилдинг форматында ойындар ойналды. Сонымен қатар облыс әкімі атынан белсенді еріктілерге алғыс хаттар табыс етілді. Ақбота Мұхамбетәлі, Алексей Оразов, Тәулік. 15-ші тамыз археологтар күні. Осыған орай бүгін облыстық тарихи-өлкетану музейінде археологиялық ескерткіштер құнды деректер атты мерекелік экскурсия өтті. Көрмеге келгендер тас дәуірінен орта ғасырды қамтитын кезеңге дейінгі қайталанбас көне жәдігерлерді тамашалады. Айта кетейік, қазір аталған музейдің археология залында 600-ден астам жәдігер сақталған. Енді бұл археология деген бұл үлкен адамзат тарихын зерттейтін ғылымдардың бір саласы. Біздің Ақтөбе өңірінде осы археологиялық жәдігерлердің мол қоры бар. Ол әр жылдары сонау 20-ші ғасырдың басынан бастап осы біздің Ақтөбе жерінің территориясындағы көптеген ерте тонау тас дәуірі кезеңінен бастап орта ғасырлық кезеңге дейінгі аралықтағы қорымдар, қорғандар, тұрақтар мен қоныстардың орындары археологтар арқылы анықталып, солардың жәдігерлері бүгінде біздің музейімізде ең үлкен залдардың бірі болып табылатын археология залында орналасқан.